Сәлем, достар! Бүгін біз шар өздігінен үрілетін тәжірибе жасайтын боламыз. Бізге керекті зат: воронка, шар, бутылка, сода, уксус. Уксус өте қауіпті, оны үлкендер бутылкаға құю керек, оны ішпеу керек. Шарды воронкаға қыстырамыз, соданы саламыз. Үлкеннің көмегімен шарды бутылкаға қыстырамыз. Ол шығып кетпеу керек, сондықтан оны мықтап ұстаңдар. Шардың ішінде сода бар, ал бутылкада уксус бар. Газ бөлінеді, сондықтан шар өздігінен үріледі. Ұнады ма, достар? Ұнаса, үлкеннің көмегімен істеңдер.